Қайырлы таң, тікелей эфирде ақпарат уақыты, студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Таразда бейне бақылау камераларының саны 3 есе артады. Өңірде цифрландырудың жол картасы бекітіліп, тың жобалар қолға алынды. Қазір қалада 206 бейне бақылау камералары жұмыс істеп тұр. Енді тағы 528-і орнатылады. Талдау жасалып, құқық бұзушылық ең көп жасалатын орындар анықталды. Қондырғылары бірінші кезекте шаһардағы мөлтек аудандар, базарлар мен халық көп жиналатын орындарға қойылмақ. Облыс орталығындағы ең криминогендік орындар арқылы мониторинг жүргізуге және барлық қылмыстарды жазуға болады. Бұл осы қылмыстарды ашуға қажетті барлық шараларды уақытылы қабылдауға мүмкіндік береді. Бұл камералардың интеллектуалды бейне бақылау жүйесі бар. Оның ішінде тұлғаларды танудың биометриялық параметрлерін пайдалану арқылы адамдар тану. Жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесінде қарастырып отырмыз. Қызылорда облысының Арал ауданы Сорбетке елді мекеніндегі мектептен өрт шықты. Абырой болғанда ол сәтте ғимарат ішінде адам болмаған. Мектеп пешпен жылтылады. Күндізгі сағат 10:30-да пеш мұржасының айналасы түтіндеген, бірақ жалын өршімеген. Тұрғындар тілсіз жауды дер кезінде ауыздықтады. Нысан 2006 жылы жас мамандарға арнап салынған, 2010 жылы бастауыш мектеп ретінде ыңғайластырылған. 21-ші мектепке қарасты бастауыш Сорбетке елді мекендегі бастауыш мектепте 13 бала қазір білім алып жатыр. Енді нәтижесінде ешқандай оқу процесі үзілген жоқ, яғни тоқтаған жоқ. Қазір өрт шыққан жерлер қалпына келтіріліп, оқу процесі жалғасуда. Венесуэлада әскерилер қызметтерін тастап қашып жатыр. Олар ондаған адамдарға қосылып шегара асып кеткен. Жергілікті биліктің айтуынша соңғы 3 күнде 167 сарбас дезертир атанды. Қазір олар Колумбияның миграциялық агенттігіне қосылған. Ал оппозиция лидері Хуан Гуайдо әскери күштерді халықаралық көмекке бөгет болмауды шақырып, Мадуроны жақтаған офицерлерге амнистия беруге уәде беріп отыр. Отбасылары зардап шеккен сарбаздар оның ұсынысын қабылдады. Мадуро болса, гуманитарлық көмектен бас тартып, елдегі дағдарысты жоққа шығарып отыр. Нигерияда президент сайлауы өтті. Алдын ала есеп бойынша Мұхаммед Бухари алда келеді. Алайда оның негізгі қарсыласының партиясы нәтижелерді дұрыс емес деп айыптап отыр. Дегенмен елдің солтүстігіндегі Кано штатында жүздеген адам Бухариді құттықтап, жеңісті тойлап та кетті. 76 жастағы Бухари бұрынғы әскери қолбасшы, ал оның қарсыласы 72 жастағы Атику бизнесмен және вице-президент қызметін атқарған. Тәуелсіз ұлттық сайлау комиссиясы жариялаған нәтижелерге сай, Бухари Нигериядағы 36 штаттың жетеуінде жеңіске жетіпті. Соңғы қорытындылар алдағы уақытта шығатын болады. Солтүстік Корея лидері Ким Чен Ын ақш президенті Дональд Трамппен кездесу өткізу үшін Вьетнамға барды. Ол іссапарға пойызбен жеткен. Қазір ел астанасы Ханойда саммитке соңғы дайындықтар жүріп жатыр. ақш және Солтүстік Корея арасындағы екінші саммит 27-28 ақпанға жоспарланып отыр. Айта кетейін, олардың алғашқы саммиті 2018 жылы маусымда Сингапурда ұйымдастырылып, сол кезде екі лидер Корея түбегін ядролық қарудан толық тазарту бағытында жұмыс істеуге уәде берген еді. Бұл мәселе осы жылғы саммитте де талқыланатын болады. Ресейдің Свердлов облысында мыңға тарта қазақ тұрады. Қандастарымыз ана тілі мен салт-дәстүрін сақтау үшін еліміздің көмегіне мұқтаж. Бұл туралы Екатеринбургтегі диаспора өкілдері Қазақстанның Қазан қаласындағы бас консулы Еркін Тұқымовпен болған кездесуде айтты. Жиында жергілікті қазақтардың басын қосқан Еуразия Қазақстан қоғамдық ұйымының өкілдері келешекте Свердлов облысында Қазақстанның құрметті консулы тағайындалатыны жөнінде хабардар болды. Консул еліміздің осы өңірмен арадағы сауда экономикалық және гуманитарлық байланыстарын нығайтумен айналысады. Екатеринбургтегі сапар барысында қазақ дипломаты осы қалада білім алып жатқан жастармен де жолықты. Қазақстандық студенттердің талап арыздарын тыңдаған бас консул биыл елімізде жастар жылы деп жарияланғанын және оның аясында өтетін шаралар туралы хабардар етті. Медицина туралы бізде сол бір-екі проблема бар, сонда айтып, өзіміздің іштене бар, сонда бәрін шығарып айтқан едік. Кегеніге рахмет, сосында бізге көбірек келіп сұрап тұрса, студенттерін сөз жақсы болатын еді. Біздің президент істеген, қаз дұрыс болды деп ойлайым, жастар жылы деп, что бәрі жастар бірге болып, там только алға жүрсін дейді. Жұмыс болсын, не болсын, только алға.
Жезқазған қаласы маңындағы кеңгір деп аталатын аядай ауылдың қариялары жастар жылына орай көпкөлгі боларлық істі қолға алды. Осындағы кітапхана жанынан өркен сәуле қоғамдық бірлестігін ашып, жастарға ұлттық салт дәстүріміз бен мәдениетімізді, қол өнерімізді үйретуде. Осылайша атадан балаға мирас болып келген асыл мұраны қайта жаңғыртуға атсалысып жүр. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы өнегелі орталықтың жұмысымен танысып қайтты. Бітпеске мынандай қып сосын түйеміз. Оны иіріп алып, жіп қып мынаның сыртынан бүйтіп-бүйтіп басып-басып. Мен көрдің бе? Балам, осылай болады. Орталықтың жұмысына сырттай қарап сүйсінесің. Ауылдағы 30-ға жуық қария жастарды жанына топтастырып, қолөнермен салт-дәстүрімізді насихаттауда. Өмірде көрген түйгені көп үлкендер қоғамдық бірлестік құрылғалы жастарды маңайына үйіріп алған. Осы құрақтарды үйреніп, көрпе төсек тігіп, қыз жасауын тігіп, бесік жасауын тігіп, әжелерден үйренуді. Болашақта қыз балаға керекті дүниеге соларды біліп үйренейік деп келді. Әжелеріміз қыз келіншектерге қыз жасауын тігіп, құрақ құрауды, киіз басып, ұршық үйренуді, ұлттық тағамдарды дайындауды үйретсе, аталарымыз бозбалаларға терейлеп, қамшы үйренуді, арқан есіп, ат әбзелдерін дайындауға баулып жүр. Сондай-ақ мұнда сырға салу, бесік той, құда күту секілді қазақы салт-дәстүр, әдет-ғұрыптар мен жөн-жоралғыларды да көрсетеді. Бұл өнер бұрыннан кейін кезде үзіліп қалды ғой, қазір қайтадан қолға алып жатырмыз. Біздің ішімізде кілем тоқитындар да бар, киіз басатын да бар, алаша тоқитындар, олардың кәдімгі темірден өз станоктары болады. Сол станоктарымыз жоқ, біздің енді бастап жатырмыз ғой енді. Сол станоктар нелер болса, бізге көп көмек болар еді. Өркен сәуле қоғамдық бірлестігі өткен жылы қалалық байқауда топ жарып жүлдеге ие болды. Бұл жеңіс мұндағы үлкен күшінің барлығын жігерлендіріп, бірліктерін арттыра түсті. Жастардың бізде мысалы ауыл болғаннан кейін баратын жері жоқ. Өздерінің шығармашылықпен айналысатын жері жоқ. Биыл жастар жылы болғандықтан біз осы бастаманы әрі жалғастырып отырмыз. Өйткені біз жастарды алға қарай жетелеуіміз керек. Орталық мүшелері аптасына бір рет бас қосады. Қазір ауылдағы Жезқазған өңіріндегі кез келген мерекелік шара оларсыз өтпейді екен. Қариялар жуырда ансамбль құрған. Осылайша елді мекендерді аралап, өнерлерін паш етіп жүр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Алматыда 24 жастағы Болат Түнғатарұлына арналған қайырымдылық концерт өтті. Кештен жиналған 1,5 миллион теңге толығымен науқастың еміне жұмсалады. Болат Түнғатарұлы 2004 жылы сол жақ аяғында өлі ет өскен диагнозмен Алматы облысындағы ауруханада емделген. Соңғы тексеріс нәтижесінде қан айналым жүйесінің бұзылғандығы анықталды. Жалпы адам денесінде 5 литр қан болса, Болаттың сол жақ аяғында 3 литрден астам қан жиналған. Енді ол осы дерттен құлан таза айығу үшін оңтүстік Кореяда операция жасатуы қажет. Аса күрделі отаның құны шамамен 19 миллион теңге. Сондықтан Болат Түнғатарұлы қол ұшын созамын деген қайырымды жандардан көмек күтеді. Қайырымдылық концерт 1 наурызда елордадағы Бейбітшілік және келісім сарайында өтеді. Бізге хабарласқан осы әсіресе денсаулығына байланысты көмек сұраған тыңдаушылар өте көп. Соның ішінде біздің радио басшылық ұжымы 5 адамға тоқтап, осы мыңалық сакция саясында 5 адамға көмек беру мәселесіне тоқталған. Соның біріншісі осы Дияс Болат Түнғатарұлы. Алматыда физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 5 жылдық мерейтойына арналған спартакиада өтті. Оған білім ошағының ұстаздары мен оқушылардың ата-аналары қатысты. Алматы, Талдықорған, Шымкент және Өскемен қалаларынан келген қатысушылар волейбол, шахмат және үстел теннисі бойынша бақ сынады. Бұған дейін тек мұғалімдер арасында өтіп келген жарысқа биыл бірінші рет ата-аналар шақырылған. Жалпы салауатты өмір салтына үндейтін сайыстың әуелгі мақсаты ата-аналар мен ұстаздар арасындағы ынтымақтастықты арттыруға негізделген. Өйткені бұл бастама өз кезегінде ата-аналар мен ұстаздардың бірлесіп жұмыс істеп, балалардың білім мен тәрбиесін тиімді қадағалауға ықпал етеді дейді ұйымдастырушылар. Шараның мақсаты осы ата-аналарды бір-бірімен байланыстыру, мынау балаға тәрбие беру, сол жағдайға байланысты беріп жатыр. Бұл осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі болатын, ал мен сіздермен түскі бірде эфирде қайта жолығам. Жаңалық күтіңіздер.